Қалалық мәслихаттың депутаттары бас қосты. Алқалы жиынға қала әкімі Ержан Жылқыбаев та қатысты. Билік мінберіндегі депутаттардың екеуінің өкілеттілік мерзімі тоқтатылып, орнына жаңа депутаттар сайланды. Тараз қаласының мәслихат құрамына енген су жаңа депутаттар кімдер? Толығырақ келесі материалда. 7-ші шақырылған Тараз қалалық мәслихатының кезектен тыс 14-ші сессиясының күн тәртібінде 8 түрлі мәселе қамтылды. Мандаттылар отырысында 22 депутаттың 20-сы қатысты. 2 депутаттың өкілеттілік мерзімі тоқтап, олардың орнына су жаңа 2 депутат сайланды. Тараз қалалық аумақтық сайлау комиссиясы қаулы етті. 1-ші 7-ші шақырылған Тараз қалалық мәслихатының 2 депутатының бос мандаты Аманат партиясы қоғамдық бірлестігінің мүшесі Ақатаев Асет Бегалиевичке және Нұрділдәұлы Медетке берілсін. 2-ші. Ақатаев Асет Бегалиевич және Нұрділдәұлы Медет 7-ші шақырылған Тараз қалалық мәслихатының депутаты болып тіркелсін. Қалалық мәслихат құрамы ең жас депутатпен толықты. Жасы небәрі 22-де. Медет Нұрділдәұлы бұған дейін Жас Отан жастар қанатының Тараз қалалық филиалы бөлімше басшысы, Тараз адалдық алаңы басшысы қызметтерін атқарып келген. Депутаттық мандатқа ие болған Медет сөзден іске көшетін шын халықтың қалаулысы боламын дейді. 20-шы жылы президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы праймериз жобасын іске қосқан болатын. Мәслихат мәжіліс депутаттарын сайлау сол уақытта қалалық мәслихат депутатқаны кандидат болып, резервінде қалып қалып, 2022 жылы қалалық мәслихат депутаттығына отырып жатырмын. Сайлау алды бағдарламасы аясында жастардың мәселелері, жаңадан соғылып жатқан мультигондардағы үйлердің сапалығы, қазіргі енді дамып жатқан волонтерлық жастар, жастар қозғалыстары, үкіметтік емес ұйымдар, оның барлығына көңіл бөлінеді деп айтқан болатынмын. Мәслихат депутаттығына кірісіп жатырмын. Жас депутат болып, енді алдағы уақытта сөз жүзінде емес, іс жүзінде барлығы жүргізілетін болады. Сессия барысында депутаттар шаһар басшысына қордаланып қалған мәселелерді көтерді. Әлеуметтік мәселелер мен қоғамдық көліктің жай-күйі талқыланды. Бюджеттің орындалу барысы мен есебі талданды. Айгүл Пралиева, Ерболат Жахаш, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.